мемлекет басшысы қытайдың қорғаныс министрі дун цюнді қабылдады қасым жомарт тоқаев қазақстанға ресми сапармен келген мейманға ілтипат білдіріп қазақ қытай байланыстары жоғары деңгейде екенін арада мәңгілік әрі жан жақты стратегиялық сертестік орнағанын атап өтті мемлекет басшысының пікірінше көпжақты құрылымдар аясында қазақстан мен қытайдың өңірлік және халықаралық қауіпсіздіктің негізгі мәселелеріне қатысты көзқарастары ұқсас екі ел біріккен ұлттар ұйымы шанхай ынтымақтастық ұйымы азиядағы өзара іс және сенім шаралары жөндегі кеңес шеңберінде диалог құрып бір біріне қолдау білдіріп келеді